саламатсыздар ма? Осы біздегінде Қазақстанда сонша үй салынып жатыр да, апаның үй жаққа келетіп қараймын да, қаншама үйлер салынып жатыр, этаж этаж мысалы, бірақ неге сол халыққа берілмейді деймін да. Мысалы условия қояды, еще ипотекаға үй алу үшін еще қаншама қазақ жүр ғой, қарасаң бүткіл жерде квартирада өзіміздің қазақтар ғой, басқа ұлт көрмейсің. Бірең сараң ішінде жүргені болмаса өңкей өзіміздің қазақтар квартирада жүрген. Мысалы, и условия қояды, сен госработник болу керексің, сен доходың болу керек жақсы, жоқ дегенде 300-400 мың ақша табу керексің, жоқ дегенде еще атында үй болмау керек басында дейді. А зарплатаңды бөлгенде осынша адамға жету керек, одан артылу керек дейді. Айналайын, сенің зарплатаң 700 мың, миллион алатын болса адам деген үй алып алмай ма? Жетіскеннен адам квартирада жүрмейді, ойшын ғой иә. Ешкім жетіскеннен квартирада жүрмейді. Ондай условиямен сен үй ала алмайсың. Госработниктер ар кетсе бір директорлар, бастықтардың өздері алмаса, біз сияқты медсестра, санитарка жүрген кісілерің өлді, ар кетсе 130-150 мың алатын шығар, одан жоғары алмайды ғой мысалы. Ал если ертең соғыс болып Қазақстанда бір нәрсе болса, осы қара халық кетеді бірінші болып. Қара халық кетеді. Сол халықтың бала шағасы кетеді. Ал қазір бізге осында қиналған кезде шындап сұрап барсын, алдыңа мынандай бумажка, мен бардым да мынандай бумажка шығарып берді, сенің зарплатаң осындай, осындай ақшаңды осынша семьяңа бөлген кезде саған осыншама ақша қалу керек, осыншама ақша сен төлей алуың керек, осыншама доход болу керек сенде, атыңда үй бол. Айналайын, атыңда үйі бар адам ипотекаға бармайды ғой по-любому да. Басында үйі бар адам саған ипотекаға үй алайыншы деп бармайды. Жетіскеннен ешкім бармайды. Білмеймін, неге соны ойлап кішкене адамдарға көмектесейік, оңай кішкене алсын деп, не алса да өзіміздің қазақ алсын деп неге ойламайды деймін да, білмеймін. Қарасаң бізде өзіміздің қазақтар 5 баласымен 6 баласымен бүткіл жерде квартирада жүрген өзіміздің қазақтар. Басқа ұлтты көрмеймін. Сарайда үй салып алып тұрып жатқан басқа ұлттарды көрдім. Бірақ бәрі өзім сияқты қазақтар квартирада біреудің босағасында жүрген өзіміздің қазақтар шынымен де. Соған мен иногда ішім күйеді, ойлаймын да. Істейсің, тірлік жасайсың, но бірақ барған жерде осыншама бумажкамен сені шығарып салады, и все болды. Білмеймін.